Майқы би өз төңірегіне дана, шешен батырларды жинап, олармен ақылдасып отыратын. Оның жанында аспан сырын болжайтын білімпаздар да болған. Ал Аяз би мен Құмырсқа оның ең сенімді серіктері еді. Олар ел мен елді татуластырып, бітімгершілікпен айналысатын. Майқы би оларға сеніп, әрдайым ақылдасып отырған. Бірақ бір күні олар асығыстық жасап, Майқы бидің сөзін бөліп жібереді. Билер, бүгін менің алдымды кесесіңдер, ертең жұрттың төбесін тесіңдер. Менің де айтар сөзім бар, тыңдауға әбден хақыларың бар. Орынсыз сөйлемеңдер. Әйтпесе, өздерің отқа күйесіңдер. Аяз би, әліңді біл, Құмырсқа жолыңды біл.